Бүгін Женевада дүниежүзілік сауда ұйымына қазақ елін қабылдауға арналған салтанатты рәсім өтеді. Бұл туралы ұйымның ресми сайтындағы күн тәртібінде жазылған. Маңызды шараның бел ортасында әріптесім Дмитрий Крюкович та жүр, онда ол сауда ұйымының мүшелікке қабылдау жөніндегі бөлім директоры Чиедо Асаковамен сұхбаттасып та үлгерді. Халықаралық сарапшы, егер еліміз әлемдік құрылымның толыққанды мүшесі атанса, онда шығыс пен батыс арасын жалғайтын сауда керуені қайта жаңғырады деген пікірде. Қазақстан Орталық Азиядағы ықпалы зор мемлекет, және бұл ұйымға мүше көптеген елдер қазақ мемлекетін шығыс пен батыс арасындағы алтын көпір санайды. Сіздер арқылы ұйымның экономикалық қауқары артады. Қазіргі таңда экономикалық қиындықтарды еңсеру аса маңызды іс. Сондықтан кез келген мемлекет бәсекелестікке төтеп беруі қажет. Сіздерде президент Нұрсұлтан Назарбаевтың іскерлігі осы орайда маңызды болмақ. Өйткені оның көрегенділігі Қазақстанға секілді біз үшін де жетістікке жол ашады. Демек, бұл елдің дамыған 30 мемлекет қатарына енуіне де сәл-ақ қалды.